Ақтөбеде жеңістің 70 жылдығы қарсаңында жайсыз жағдай тіркелді. Масада мәңгілік алау ескерткішіне қасақана залал келтірді. Ол майдангерлердің есімі жазылған әріптерді және жұлдыздарды жұлып, шамдарды сындырған деп мәлімдеді облыстық ішкі істер департаменті қызметкерлері. Айта кетейік, бұл ескерткішке жуырда ғана миллиондаған қаражатқа күрделі жөндеу жасалған еді. Мұндай сұмдықты Ақтөбе қаласының 18 жастағы тұрғыны жасаған болып шықты. Қазір оның үстінен бұзақылық бабымен қылмыстық қозғалған. Полицейлер келгенде жігіттің ішімдік ішкені анықталыпты. Бұзақылықты байқаған тұрғындар түнде полицияға хабарлаған. Енді мына қасымызда жақын маңда бірде мына полицияның не күзет орны бар. Және де ол сұрақ көтеріліп атыр. Мына не осы маңға тағы да бір бейне камерын қойып, сон әрдайым бақылауға алуын. Ескертті. Біздің Ұлатан соғысында біздің қазақтар көп шығын болды. Өйткені батыр болған біздің қазақтар. Ол мына Совет одағының халықтарының ішінде батыр атағы алғандардың ішінен төртінші орын алады Қазақстан. Біздің ағаларымыз, аталарымыз өте батыр болған. Сондықтан осының құрметіне салған ескерткішті бәріміз аялап, бұны жаңа бақылауда ұстап, құрметтеуіміз керек. Келтірілген шығын көлемі шамамен 800 мың теңге деп бағаланып отыр. Тұрғындардың айтуынша, бұл бірінші оқиға емес. Осыдан 4 жыл бұрын белгісіз біреулер мәңгілік алаудың мыстан жасалған жұлдызын ұрлап кетіпті.